Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Еркебұлан Нұрпейсов. Конституциялық сот парламент депутаттары тобының өтінішін қарап, Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы туралы конституциялық заңының сақталуына құқықтық негіздер жоқ деп тануға жетті. Осыған байланысты оның күші жойылды деп танылуға жатады деген қаулысын шығарды. Осыған орай мәжілістің жалпы отырысында елбасы туралы заңының күшін жою бойынша бірлескен комиссия құрылды. Енді комиссияның жұмыс қорытындысы апта соңында өтетін парламенттің бірлескен отырысына шақырылмақ. Өткен жылы референдумда ата заңға енгізілген өзгерістердің бірі елбасы туралы заңның күшін жою болатын. Осыған байланысты мәжіліс тиісті заң жобасын жұмыс қалды. Қаңтардың 5 күні парламенттің депутаттық тобы конституциялық сотқа жүгініп, Қазақстанның тұңғыш президентінің мәртебесі мен өкілеттілігін реттейтін нормаларды алып тастауға байланысты тұңғыш президент елбасы туралы конституциялық заңның күші жойылды деп танылуға жата ма деген сұраққа жауап беруді сұрады. Тұңғыш президентте отырғанымыз елде 30 жыл басқарған Нұрсұлтан Назарбаев екенін білесіздер. Сот елбасы туралы заңның күшін жою туралы қаулы шығарды. Осыған орай парламент сенаты мен мәжілістің бірлескен комиссиясы құрылып, апта соңында өтетін қос палатаның отырысына комиссия қорытындысы шығарылады деп күтілуде. Мәжілісте депутаттан әлде комитеттен ұсыныстар болса осы заңға, онда осы комиссия қарайды. Сосын бірлескен отырыста олар шығарады оны. Осылайша Нұрсұлтан Назарбаев кезінде өзі жасап алған артықшылықтардан айырылады. Назарбаевта қандай артықшылықтар қана қалады? Тек қана конституцияда 46-шы бапта не жазып бар ғой, иә, экс-президенттер. Олар несі материальное обеспечение, по-моему, сондай көрсеткен. Сосын олардың несі неприкосновенность. Айтпақшы, экс-президент қылмыстық жауапкершілікке тартылуы да мүмкін. Демек, Нұрсұлтан Назарбаевтың қаңтар оқиғасына қатыстылығы болса, 46-шы баптағы бапқа сүйене отырып, ол кісіні қылмыстық жауапкершілікке тартуға бола ма? Меніңше болады. Меніңше болады. Сондай-ақ парламент мәжілісі осы айда мерзімінен бұрын таратылуы да мүмкін. Бұл ақпаратты депутаттар жоққа шығарып жатқан жоқ. Тек қашан таратылатындарын білмейді. Мәжіліс депутаттары бастамашы болып өзін-өзі таратама, әлде президент таратып жібереме белгісіз. Дегенмен 7-ші шақырым депутаттарының алдағы сайлаудан үміті зор. Білмеймін енді аманат партиясы қалай енді қалай болатын. Қазір қалай бізге келгім келеді. Я себебі 2 жылда былай қарасам жоқ. Былай қарасам 2 жыл ғана жұмыс істедік. Толық, я толық 5 жыл ғой енді былай қарасам. Не знаю, если партия победит, если я буду в списках, я не знаю. Жоқ, әлі ондай жоспарымыз жоқ. Жалпы қашан таратылатыны да белгісіз ғой. Қабырланғаннан кейін ол мәселе бойынша айтамыз. Мен оны білмеймін, бірақ оған қарсы емеспін. Дайынсыз ба ол таратылуға? Мен өз басым дайынмын. Себебі президентті қолдаймын айтқан. Егер мәжіліс қаңтарда таратылатын болса, сайлау 2 айдан кейін жарияланады. Жаңа мәжіліс жасақталғанша сенат заң шығару миссиясын атқарады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елімізде атом электр станциясын Ресей салама, 30 жылда салынбаған жылу электр орталықтары бой көтереме, қанша компания мемлекет меншігіне қайтарылды. Газ одағы құрыла ма, жалпы үкімет жаңа жылда нені өзгертеді? Журналистердің көкейіндегі сұрақтарға үкімет отырысынан соң премьер-министр Әлихан Смайлов жауап берді. Бұл бақ өкілдерінің көптен күткен брифингі болатын. Премьер-министр жаңа жылдағы үкіметтің алғашқы отырысында журналистердің алдына шығуға бел буыпты. Әрине, үкімет басына сұрақ көп. Өздеріңізге мәлім, өткен жылдың соңындағы үкіметтің кеңейтілген жиынында президент Қасым-Жомарт Тоқаев Смайлов бастаған министрлер кабинетінің жұмысын сынға алған болатын. Мемлекет басшысынан сөз естіп алған премьер кейін министрлерге шүйлігіп, жұмыс істей алмасаңыздар, орындарыңызды босатыңыздар дегені тағы есімізде. Не керек, жаңа жылда 5 бірдей министр ауысты. Сәлде болса жаңарған үкіметтен жаңа жылда не күтеміз? Жалпы геосаяси ахуал қиын болып сақталады деп ойлаймыз. Дегенмен біз әртүрлі сценарийға дайынбыз. Керекті кезде біз экономикалық саясатты өзгертіп, тиісті шешімдерді қабылдаймыз. Керек болса республикалық бюджетті де нақтылаймыз. Сонымен бірге біз осы жылдың қорытындысы бойынша экономикалық өсімді кем дегенде 4% деңгейде күтудеміз. 2022 жылдың еншісінде Екібастұздағы жылу қазандықтарындағы апат бар. Қақаған қыста жылусыз қалған қаланың жағдайы бүкіл елдегі жылу беру жүйесінің іріп шіріп тозығы жеткенін ашып берді. Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылында бірде-бір жылу электр орталығын салмады. Екібастұздағы апаттан сабақ алған үкімет алдағы 3 жылда бірнеше қалада жылу беру орталықтарын салып жаңғыртуды жоспарлап отыр.
Биылғы жылдың соңына дейін, Астана қаласында үшінші жылу электр орталығының бірінші кезеңі іске қосылады. Көкшетау қаласындағы жылу электр орталығын салу бойынша. Және Семей қаласында, Түркістан облысында, және Қызылорда қаласында да осындай жылу электр орталығы құрумен бұл газ қондырғысын құру жұмысы жүргізілуде. Демонополизация. Бұл да президенттің үкіметке жүктеген тапсырмасы болатын. Кезінде заңсыз меншіктеліп кеткен компанияларды мемлекет меншігіне қайтару жұмысы басталды. Бүгінде 11 компания мемлекетке қайтарылды, дейді премьер. Олар Қазақтелеком, көлік сервис компаниясы, роп операторы сияқты басқа да компаниялар. Сонымен бірге қазіргі таңда тағда 28 компания бойынша республикалық меншікке қайтару жұмыстары жүргізілуде. Сонымен бірге тағда 20 компания бойынша тексеру жұмыстары жүргізілуде. Сонда күн тәртібінен түспей отырған мәселе атом электр станциясын салу. Оның да ауылы алыс емес сияқты. Қазақстан ядролық реакторды салатын орынды да белгілеп қойды. Ендігі мәселе оны кім салады? Премьер-министр бұл нысанды әлемдегі ең озық технологиялар бар компаниямен бірге салғымыз келеді. Негізгі жеткізуші ретінде Росатомды таңдауға қатысты шешім әлі қабылданған жоқ. Шешімді биыл халықаралық сарапшылармен пысықтай отырып қабылдаймыз. Бізде Росатоммен бірге арнайы жол картасы жасалды. Енді дайындық жұмысын жүргізуіміз керек. Оның қорытындысы бойынша тікелей ядролық және басқа да жабдықтарды жеткізуші компания айқындалады, деп жауап берді. Сондай-ақ Қазақстан, Өзбекстан және Ресей арасында газ одағы құрыла ма деген сұрақ қойылды. Смайловтың айтуынша, қазіргі уақытта 3 шақты газ одағын құру бойынша ресми ұсыныс жоқ. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Макдональдстың Қазақстан нарығынан кетуі саладағы бірқатар проблемаларды айқындап берді. Осы орайда премьер-министр тұрақты табыс көзінен айырылған 2000-ға жуық жан жұмыссыз қалмайды деп уәде беріп отыр. Желі басқа брендтің атынан қызметін жалғастыра алады. Макдональдс компаниясы Қазақстан нарығынан кетті. Алайда елдегі ет өндіру саласының аяғына тұсау салынды деп кесіп айтуға әлі ерте, дейді ауыл шаруашылық министрі Серік Жұманғарин. Шенеунік Макдональдстың арқасында күрмеуі қиын проблемаларды анықтағанын айтады. Здесь даже дело не в том, что мы продукт питания. Біздің нарықтан басқа фастфудтар кетіп жатқан жоқ. Яғни осында Burger King, Hardee's секілді компаниялар бар. Атап айтқанда, Макдональдс бүкіл өнім жеткізу тізбегіне өте жоғары талаптар қойып отыр. Бұл тұрғыда біздегі ет өңдеу саласында мәселелер бар екенін көрсетіп отыр. Бірақ бұл тек ет өңдеу өнеркәсібінде ғана емес, барлық ауыл шаруашылығына қатысты. Ет одағы бұл жерде мәселе сапа стандарты мен қауіпсіздікте емес, Макдональдс қойып отырған талаптар тым жоғары, дейді. Поэтому у нас таких мясокомбинатов нет, не было создано. Бізде ондай ет комбинаттары жоқ. Инвесторлармен жұмыстың жоқтығы, мемлекет саясаты бірде-бір жобаның іске асырылмауына әкеп соқты. Өзімізде бар ет комбинаттарының арасында бесеу өнеріктеп, 2-3 миллион доллар көлемінде шағын инвестициямен жарты жыл ішінде фарш секілді ет өнімдерін шығарып бастауға болатын еді. Алайда ешкім құлшыныс танытқан жоқ. Сарапшылардың айтуынша, ең басты проблема барлық ресурстар бола тұра әлеуетімізді жетілдіріп, ел экономикасының дамуына еш әрекет жасамау. Если бы мы сконцентрировали бы усилия на развитии мясной отрасли, мы бы решили очень много проблем, как экономических, так и социальных. Егер біз жергілікті өндірісті дамытуға күш салсақ, көптеген экономикалық және әлеуметтік проблемаларды шешер едік. Біріншіден, халықты еңбекпен қамту мәселесі. Ет саласын дамытудың арқасында мыңдаған жұмыс орны ашылып, халыққа екі қолға бір күрек табылар еді. Оған айтарлықтай білімнің қажеті жоқ. Саланы қолдаудың орнына мемлекет баға тұрақтылығын сақтап қалу үшін экспортқа шектеу қоюда. И тем самым убивает нашу отрасль. Олар осылайша жергілікті ауыл шаруашылығы саласының тамырына балта шауып жатыр. Жоғарыда ауыл шаруашылық министрлігінің жергілікті өндірушілермен кездесуі өтеді. Басқосуда саланың өзекті мәселелері мен проблемалары талқыланбақ. Осы орайда айта-айта жауыр болған компания жөнінде. В принципе, я сам лично созванивался с руководством компании. Мен өзім компания басшылығымен пікір алмастым. Бұл мәселемен ауыл шаруашылығы министрі де айналысты. Біз жан-жақты қолдау көрсетуге дайын болдық. Бірақ компанияның өзі мұны қаламады. Өйткені репутациялық тәуекелдер болды. Дегенмен Макдональдс бір жола бізден кетті деп айта алмаймын. Қазақстан нарығы қалай болғанда да тартымды болады.
Ал үкімет башысы Алихан Смайлов, елдегі ірі халықаралық брендтер инвестициялық климатқа жақсы әсер етеді дейді. Бұл тікелей Макдональдстың Ресей нарығынан кетумен байланысты. Тікелей. Макдональдстың басынан бері жұмысының шеңберінде шикізат пен жартылай фабрикаттары Ресей Федерациясының нарығынан қамтамасыз етіліп келді. Оған не себеп болды? Оған себеп болғаны, Макдональдс компанияның өз өнімдеріне өте жоғары қойылған талаптар. Еркебұлан Серікұлы, Гүлнәр Омарова, ТТК Қырғыка, телеарнасы. Жалғастырамыз. Ақтөбе облысында әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарларының бағасы тұрақталды. Өңір билігі ең қажетті өнімдердің бағасын шектеу үшін кәсіпкерлермен келісімге отырған. Олардағы сауда үстемесі 10%-дан аспайды. Ақтөбеде супермаркет иелері меморандумға қол қойды. Енді тауар ұсынушылар бір ай көлемінде ең қажетті өнімдердің бағасын көтермеуге міндеттеледі. Азық-түлік сөрелерінде әлеуметтік өнім белгісі пайда болды. Оның бағасы осы айналым схема аясында 215 теңге сауда жерлерде. Басқа өңірлерден келетін бірінші сұрыпты оның бағасы одан салыстырғанда едәуір қымбаттау. Жұмыртқа да сол секілді. Біздің жұмыртқамыз осы айналым схема арқылы берілген несие аясында 80-90 теңгеге дейін арзан болып тұр. Бақылау топтары ірі дүкендердің келісімді бұлтартпай орындауын бақылауға алды. Қала көлемінде осындай 4 бақылау тобы құрылған. Тауар бағасында белгілер жоқ. Белгіленген көрсеткіштен асатын жағдайлар кездеседі. Біз актілерді мемлекеттік органдарға тапсырамыз. Олар фактінің расталғаны немесе расталмағанын тексеруді жалғастырады. Егер расталса, әкімшілік шара қолданамыз. Тек бір аптада мониторингтік топ 10 фактыны анықтаған. Мәселен, супермаркетте пияздың бір келісі жоғары бағада сатылыпты. 105 теңгенің орнына 125 теңгеге саудалаған. Мына шыр көкөністі кім сатып алады? Тауар бағасы сәйкес келмейді. Қияр ананасқа қарағанда қымбат. Неліктен біздің қазақстандық тауардың бағасы тым жоғары, ал сапасы төмен. Енді мен оның жартысын лақтырып тастауым керек. Аудиторлардың қолында маңызды өнімдердің шекті бағалары тізімі бар. Алайда сатып алушылар қоғамдық өнімнің өзіндік құнына ғана емес, сапасына да көңілі толмайтындарын білдірді. Біздің ауызша үндеуімізден кейін 10-15 минут ішінде өзгерісті қалпына келтірді. Уәде еткендей қайта бағалау жүргізіледі. Меморандум аясында азық-түліктің барлық түрлері үшін шекті баға бар. Әкімдіктің айтуынша сауда саттықты бақылау қаңтар айының соңына дейін жалғаспақ. Бұл ретте ірі сауда орындары ғана емес, көп қабатты үйлердің ауласында орналасқан шағын дүкендер де бақылауға алынған. Аталған сауда орындарында заң бұзушылықтар жиі кездеседі деп атап өтті мониторингтік топтың өкілдері. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Жомарт Құдайбергенов, Александр Грабарев, ТДК Қырғыка телеарнасы, Ақтөбеден. Маңғыстау облысында тағы бір полиция қызметкері пара алған үшін ұсталды. Ер адам Бейнеу ауданы полиция бөлімі бастығының орынбасары қызметін атқарған. Бұл ақпаратты полиция департаментінің баспасөз қызметі растады. Лауазымды тұлға бірнеше жыл бойы ішкі істер саласында жұмыс істегені белгілі болды. Жауаптылар тергеу ісінің құпиялылығына байланысты қанша сомадағы қаражат тәркіленгені туралы ақпарат жария етілмейді деді. 2023 жылы 9 қаңтарда жедел іздестіру іс-шаралы өткізу барысында Маңғыстау облысы бойынша ұлттық қауіпсіздік комитеті департаменті және Маңғыстау облысы полиция департаментінің өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылығы үшін Бейнеу ауданы полиция бөлімі бастығының орынбасары Есбағымбетовті ұстады. Қазіргі уақытта тергеу әрекеттері жүргізілуде. Тергеу мүддесі үшін өзге ақпарат жария етілмейді. 3-90-нан бастап Ақтауда оқушылар мектепке тек рұқсатнама бойынша кіре алады. Мұғалімдердің айтуынша, қауіпсіздік мақсатында жаңа іс-шаралар енгізілді. Бүгінгі таңда турникеттер қаланың 21 мектебіне орнатылды. Инновация ата-аналарға баласының жүріс-тұрысын бақылауға мүмкіндік береді. Мобильді қосымшаның арқасында оқушылардың мектептен қашан шыққанын білуге болады. Бұл балалар тап болатын қауіпті жағдайлардың алдын алуға және келеңсіздікті азайтуға сеп болады деп күтілуде. Оқушылар мен мұғалімдерге арналған рұқсатнамалар тегін беріледі. 2023 жылы 50 мектепте турникеттер орнатуға жергілікті бюджеттен 460 миллион теңге қаражат бөлуіні жоспарланды.
26 жасар Орал қаласының тұрғынынан кептірілген марихуана тәркіленді. Полиция қызметкерлері күдіктінің Жайық өзені маңындағы орман алқабында ұстады. Азаматты тінту кезінде сұр жасыл түсті ерекше иісі бар 28 зип пакеті табылған. Сондай-ақ орман алқабынан да 4 дана полиэтилен әшкерленген. Кейін сараптама нәтижесінде табылған заттың кептірілген марихуана екені анықталып отыр. Қазіргі уақытта Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабының 2-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Орал қаласының 9-шы шағын аудандағы Жаңа Орда 7 мекен жайындағы үйдің тұрғындары жертөледен ағып жатқан құбыр суынан қауіп бар ма деп қорқамыз дейді. Өйткені бүгінгі таңда 9 көп қабатты жаңа үйдің жары жарылып шытынап кеткен. Алдағы сюжетте толығырақ. 2014 жылы пайдалануға берілген көп қабатты бұл тұрғын жайда 160 отбасы тұрып жатыр. Пәтерлерінің айтуынша әлсіз жертөледегі құбырлардан су ағып, жағымсыз иіс қолқаны қабатын көрінеді. Олар бұл мәселе дер кезінде шешілмесе, баспана апатты жағдайға ұшырай ма деп үрейленеді. Постоянно біздің асымызға су ағызады. Алдында кескадан кісілер келген, шешілер. Соған айтып едік, мына неге су ағызады десек, бізге шаң көрмейді дейді. Асымыз постоянно судан толып тұрады. Ал оны негізі карантин шағыз керек, шаң кімен ал. Ай сайын ақшасын мен төліп тұрым. Ай сайын. Бәрімізді төліп тұрымыз ал. Ал айтқанын тыңдамайды. Сол бізге сөз. Қандай проблема бар судан? Судан қандай проблема бар? Проблема не болды? Сасық іш шығады ғой. Бір тарақан. Сосын мен үйімде мына 67 ол трешін беріп жатыр. Балкондан трешін бар. Үйдің жанынан трешін беріп жатыр. Оған фундамент отырады ол. Қайта-қайта су жібереді. Су жерге сіңеді, сіңкесін үй асадық береді ғой. Мына трещиналар бар. Сол себеп біздер енді тек ол қана бүгін емес, ол постоянно осылай анда-санда су жүріп қояды. Бізде октябрь айында осылай тұрып су жіберіп, неге жай тепловинге барады, теплов инспекция. Но бұл әңгіме ештеңе шешілген жоқ. Шынында да енді мына үйдегі жарылып нетіп жатыр дейді, отырады ғой. Сосын апатқа ұшыраймыз мына үйдің жағдайын егер деген нәрсе. Аталған тұрғын үйге Еділ Жайық пәтерелері кооперативімен және жылу инспекция мамандарымен бірге тексеріс жүргізілген. Қала әкімдігі бұдан өзге мәселе жоқ дейді. Соңғы 2 күнде сол үйдің жанында орналасқан котельнийде оқалықтар орын алып, сол үйдегі жылудың температурасы түсіп, сәйкесінше үйдегі жаңа паролардан, радиаторлардан қан жылым болған. Қазіртан да жаңа теплоэнерго мекемесінің мамандары сол үйдің КСК-ның басшылығымен бірге сол котельнийге барып жағдайын қарады. Сол котельнийде орналасқан негізгі котелдің дұрыс жасамауына байланысты резервті котелін қайтадан сол үйге жалған болатын. Қазіргі таңда үйде жылу берілді. Қалалықтар тұрғын үйге қатысты мәселе болған жағдайда пәтер иелері кооперативімен бірлесе шешу керектігін қаперге саламыз. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. 2022 жылдың қорытындысы бойынша әлеуметтік қызмет порталы арқылы 6000-ға жуық мүмкіндігі шектеулі тұлға 321,7 миллион теңге көмек көрсетілген. Соған қарамастан мүгедектігі бар санаттағы азаматтарға арналған оңалту шаралары әлі күнге дейін оңтайландырылмай келеді. Бұл туралы облыс әкімі Нариман Төреғалиевтің қатысуымен өткен жиында айтылды. Мүгедектігі бар тұлғалардың көлікпен тасымалын ұйымдастыру инватакси қызмет арқылы жүзеге асырылуда. Бұл орайда облыста 4 бағыт бойынша 47 көлік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде жұмысын бастады. Ал мүмкіндігі шектеулі жандарды әлеуметтік қорғаудың басым бағыты олар үшін кедергісіз орта құру дейді мамандар. Өңірде инфрақұрылымдық нысандардың қолжетімді болуы Қазақстан Республикасы еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мүмкіндігі шектеулі жандар жөніндегі жаңартылған ақпараттық порталына тіркеліпті. Оның ішінде тірек қимыл аппараты бұзылғандар санаты үшін толық қолжетімді объект саны 794, есту қабілеті нашар мүгедектігі бар адамдар үшін толық қолжетімді 881, кресло арбамен қозғалатын мүгедектігі бар адамдар үшін толық қолжетімді 792, көру қабілеті нашар мүгедектігі бар адамдар үшін қолжетімді 795. Биылғы жылы порталға енгізген барлық 1737 объектінің ішіндегі белгіленген 1294 объектінің бұрынғы жартылай бейімділеген объектілерден толық қолжетімді болуына қол жеткізілді.
Осылайша сөз алғандар пандустар кедергісіз кіріп шығу талаптарына сай ма деген сұрақтың жауабын іздеп көрді. Өйткені жасалған жұмыстардың басым бөлігі қағаз жүзінде ғана бәрі жақсы дегенге саят. Жиында бұл бағытта атқарылған жұмыс нәтижесімен танысқан өңір басшысы Нариман Төреғалиев мүмкіндігі шектеулі жандарға кедергісіз орта құру ісіне бей-жай қарамау қажеттігін атап өтті. Осыған орай биыл инватакси қызмет үшін әлеуметтік тапсырыс өткізу мен пандустарды орнату шаралары жаңадан құрылысы басталған баспаналар банк мекемелеріндегі қол жетімділік жіті қадағаланатын болады. Жеке бизнес объектілеріне де қатысты талап бұл. Барлығымызға қатысты талап. Тек қана мемлекеттік органдардың объектілеріміз барлық осы облыстың қаланың орталығында қандай объектілер бар, барлығын қайттан не жасауымыз керек. Мейіржан Мұғайдарұлы, әсіресе жеке бизнестерді қараңыздар. Олардың айналасындағы қаншалықты осы жаңағы кіріп шығуына біздің мүгедектеріміздің жағдай жасалған тексеріңіздер. Облыста 22 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі тұлға есепке алынған. Жыл сайын бұл көрсеткіш артып отыр. Бірақ медицина мамандары статистика өсімі қанша екенін дөп басып айта алмады. Алдын ала талдау бойынша бір жылда 10 мыңға жуық шарана дүние есігін ашса, олардың денсаулық мәселесіне келгенде жас ерекшелігі ескерілетін болып шықты. Сол себептен аурушаңдық уақыт өте келе айқындалып отыр деп болжам келтірді медицина саласының өкілі. Мүгедектіктің алдын алу үшін біз профилактикалық жұмысты күшейтуіміз керек. Сондықтан да қор советті өткізіп, анық қанығына бәрін көз жеткізіңіздер. Себебі неде жатып, терең зерттеңіздер. Мүмкіндігі шектеулі жандарды құрылыс, спорт, шығармашылық салалары бойынша толғандырған мәселелер назарға алынбақ. Өңірде мүгедектігі бар тұлғаларға құқықтық, психологиялық бағытта қызмет ұсынатын тең қоғам, әлеуметтік қолдау орталығы протездерді жасау және өңдеуді жүзеге асыратын арнайы нысан жұмыс жасайды. Айым Сүлейменова, Эльмира Рахмешова, Нұрлан Қонашев, Асылбек Абикенов, ТДК 42 телеарнасы. Әзірге жаңалықтар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе www.tdk42.kz сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық.